Ақштың Джорджия штатындағы Савана қаласында әскери тікұшақ апатқа ұшырап, бір адам қаза болды, тағы екі әскери жарақат алды. Ақпарат көздері оқыс оқиғаның әуе көлігінің жаттығудан қайтқан кезде әскери аэродромға қону кезінде болғанын хабарлайды. Әзірге апаттың себебі анықталуда. Айта кетейік, бұл осы жылдың басынан бері апатқа ұшыраған төртінші әскери ұшақ. Бұған дейін екі әскери әуе көлігі Вирджиния штатында, тағы бірі британдық Норфолк графтығы аумағында құлаған болатын.